Солтүстік Қазақстан облысында құс тұмауы одан әрі өрши түсті. Небәрі екі күннің ішінде Бескөл құс фабрикасында тұмаудан 40 мыңнан артық тауық харам өлген. Тіпті құс тұмауы еліміздің басқа да аймақтарына таралып, Қостанай, Павлодар, Ақмола мен Қарағанды және солтүстік Қазақстан облыстарында қынадай қырылған құстардың саны 55 мыңға жеткен. Ал мыңдап құс асырап күн көрген тұрғындар қазірден ақ шығындарын есептей бастады. Они вот самые последние, видать, самые сильные. Жүздеген құсы қырылып қалған Нина Белопухова қазір жыларман күйде өткені жаз бойы өсірген 150 қазының 8-і ғана аман қалыпты. Вот осталось только 100 қаздан аман қалғаны осылар ғана. Баламдай бағып өсірген қаздар кезек-кезек өлді. Бұлар да ауырып қала ма білмеймін. Қанадай қырылған құстардан келген шығын миллиондап саналып жатыр. Төрт күннің ішінде 900-дей қаздың өлексесін шығарып өртеп жіберген жаңалық салғарын үй құстарының жемімен қосқанда 2 миллион теңге жұмсадым дейді. Қаздарды өсіріп 6 миллионнан артық табыс табуды көздеген ол ондай шығынды билік өтейтініне күмәнденеді. 4 айлық қаз болса, сол 4 айлық қазға орта көрсеткішпен төленеді дейді. Мысалы, қазір маған 5 мың төлейтін болса, қаз басына, ал мен ол қазды өсіріп, өндіріп 7 мыңнан сататын не бол, жоспар болды. Бұған дейін Бескөл құс фабрикасында бір тәуліктің ішінде 180 мың тауық қырылып қалды деген ақпарат тарағанымен мал дәрігерлері оны растамады. Сөздерінше облыс аумағында құс тұмауынан қырылған құстардың саны 52 мыңға жеткен. Сенбі жексенбі күндері Бескөл құс фабрикасында 41 мың тауық арам өлсе тағы 11 мың үй құсы қырылыпты. Еще на 6 населенных пунктов. Бүгінгі күні 7 аудандағы 11 елді мекен карантинге жабылған, тағы 4 аудандағы 6 ауылда құстардың өлімі тіркеліп, шектеу шаралары ұйымдастырылады. Ал ауыл шаруашылығы министрлігі Қазақстанның 5 облысындағы 47 елді мекенде құс тұмауы расталғанын мәлімдеді. Солтүстіктегі 4 аймақ пен Қарағанды облысында 55 мыңға жуық тауық, үйрек пен қаз қырылған. 1,4 миллионов доз. Қазіргі күні аймақтарға 1,4 миллион доза вакцина жіберілді. Ол 4 миллионнан астам құсқа екпе салынады. Тағы қосымша 1 миллион дозаны жіберуді қарастырып жатырмыз. Ол тағы 3,5 миллион құсты егуге жетеді. Вице-министрдің сөзінше эпизодикалық жасаққа 390 миллион теңге бөлініпті. Бұл қырылып қалған құстардың иелеріне өтемақы ретінде берілуі тиіс. Руслан Жасұланұлы, Қуаныш Әлтенов, информбюро, солтүстік Қазақстан облысы.